Сирия мен Ливан шекарасында лаңкестік топтан 87 шаршы шақырым жер қайтарылды. Бұл туралы Ливан ақпарат құралдары хабарлайды. Сирия және Левант лаңкестік тобының бақылауындағы аумақтың жартысы босатылды. Кеше ресми Дамас пен Бейрут бірлесе оларға қарсы соғыс операциясын бастаған болатын. Сирия үкімет әскері мен Хезболла жауынгерлері бірінші күні лаңкестердің екі жасағын қарсылықсыз басып алыпты.